Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Тамақ өнімдері технологияларының теориялық негіздері пәні бойынша 4-ші дәрістің тақырыбы тамақ өнімдерін өндіруге қажетті қосымша шикізаттардың түрлері, жүктелуі, қасиеттері, химиялық құрамы және сапасына қойылатын талаптар. Дәрісте қарастырылатын сұрақтар: тағамдық қоспалардың жүктелуі және оларға сипаттама, Е коды және тағамдық қоспаларға қойылатын талаптар. Тағамдық қоспалар дегеніміз белгілі бір технологиялық функцияларды орындау үшін тағамдық өнімдер мен сусындарға арнайы қосылатын табиғи қосылыстар мен жасанды заттар. Тағамдық өнімдер мен сусындарға тағамдық қоспаларды енгізудің негізгі мақсаттары бар. Мысалы, сапасын нашарлататын әсерлерге тағамдық өнімдер мен сусындардың тұрақтылығы мен беріктілігін жоғарылату, екіншіден өнімдердің құрылысын сақтау, консистенциясын реттеу және үшіншіден тағамдық өнімдер мен сусындардың сыртқы түрі мен органолептикалық қасиеттерін жақсарту және сақтау. Тағамдық қоспалар бірнеше топқа жіктеледі. Біріншіден өнімнің дәмі мен хош иісін реттейтін және түсін жақсартатын қоспалар. Екінші, өнімдердің құрылысын түзуші және консистенциясын реттейтін қоспалар. Үшінші, өнімдердің ұзақ уақыт сақталуын қамтамасыз ететін және сақтау мерзімін ұзартатын қоспалар. Төртінші, технологиялық үдерістерді тездетуші және жеңілдетуші қоспалар. Бірінші топ тағамдық қоспалары, яғни тағамдық өнімдер мен сусындардың дәмін, хош иісін және иісін реттейтін және түсін жақсартатын қоспаларға дәм күшейткіштер, иіс күшейткіштер, тағамдық бояғыштар, хош иістендіргіштер, тәттілендіргіштер, қант және тұз алмастырғыштар, қышқылдар, қышқылдандырғыштар, түсін тұрақтандырғыштар және ағартқыштар жатады. Дәм мен иіс күшейткіштер өзінде табиғи дәм мен иісі жоқ, бірақ тағамға қосқан кезде белгілі бір дәм мен иісін күшейтіп қалпына келтіретін қоспалар жатады. Яғни олардың негізгі өкілі натрий глютаматы, глютамин қышқылдарының тұзы тағамның дәмін айқын шығарады, аспазықта консервілеуде қолданады, яғни натрий глютаматын қант өндірісінің қалдықтарынан және казеиннен алуға болады. Е кодында олардың Е699-ға дейінгі санды санмен белгіленеді. Келесі тағамдық бояғыштар, өнімдерге түс беретін тағамдық қоспалардың бірі. Олар әсіресе тағамдық өнім мен сусындар өндіруде негізгі маңызды рөл атқарады. Бұл көрсеткіш өнімдердің сапасы мен балғындығын ғана емес, сонымен қатар оларды тануға да мүмкіндік береді. Мысалы, құрамында табиғи бояғыштардың болуынан сәбіз, қызылша, асқабақ сияқты шикізаттарды бірден тануға болады. Алайда технологиялық өңдеу барысында, жоғарғы температурада, қысымда, вакуум кезінде өңдеу барысында олардың түсі тез жойылады, сондықтан оларға табиғи түсін қалпына келтіретін бояғыштар қосылады. Бояғыштар органикалық және неорганикалық, табиғи және жасанды болып бөлінеді. Табиғи бояғыштарды физикалық әдістермен өсімдік және жануар шикізаттарынан алады, ал жасанды бояғыштар табиғатта кездеспейтін химиялық жолмен алынатын натрий тұздарына жататын органикалық қосылыстар. Е кодында бояғыштар Е100 және Е199-ға дейін белгіленеді. Келесі, хош иістендіргіштер тағамдық өнімдер мен сусындардың дәмі мен хош иісін жақсарту үшін қолданылатын қосылатын қоспалар. Олар физикалық және химиялық синтез жолымен табиғи өнімдерден алынған дәмдік хош иісті қосылыстар мен олардың қоспалары болып табылады. Хош иістендіргіштер сұйық, құрғақ және қоймалжын болып шығарылады. Олар физикалық мысалы, ванилин хош иістендіргіші тағамның организмге сіңірілуін де жақсартады. Келесі, тәттілендіргіштер, яғни олар қантқа қарағанда 100% тәтті, табиғаты қант емес, өнімге тәтті дәм беретін қоспалар. Олардың энергетикалық құндылығы жоқ, кариес болдырмайды, төмен калориялы, яғни диабетикалық өнімдерді өндіруде қолданылады, сондай-ақ олардың негізгі өкілі сахарин және аспартам болып табылады. Келесі, қант алмастырғыштар тағамдық өнімдер мен сусындарға тәтті дәм беретін, химиялық құрылысы бойынша полиспирттерге жататын, қанттың басқа да технологиялық функцияларын атқаратын қоспалар.
оларға фруктоза, ксилит, лактит, сорбит, маннит, изомальтит сияқты қан талмастығы жатады. Олардың калориялығы бойынша жоғары және төмен калориялы болып бөлінеді. Және де қант диабетімен ауыратын адамдардың тағамдарын дайындауда қанттың орнын алмастыру үшін қолданылады. Келесі тұз алмастырғыштар, өнімдерге тұзды дәм беретін тұзды заттар. Құрамды натрий ионы жоқ тұз алмастырғыштар органикалық және неорганикалық қышқылдардың магний және калий тұздарынан алынады. Екі одында олар 500-ден 599-ға дейінгі сан бойынша белгіленеді. Қышқылдандырғыштар келесі, тағамға жағымды қышқыл дәм беретін органикалық және неорганикалық қышқылдар. Олар органикалық қышқылдарға лимон, шарап, алма және тағы басқа қышқылдар жататын болса, неорганикалық қышқылдарға тұз, сірке, күкірт, янтар, фосфор қышқылдары жатады. Келесі екінші топқа жататын өнімдердің құрылысын түзуші және консистенциясын реттейтін қоспаларға қоюландырғыштар, эмульгаторлар, көбік түзушілер, тоңба түзушілер және толықтырғыштар жатады. Консистенциясын тұрақтандыруға көмектесетін тағамды қоспалар екі отында E400-ден E599-ға дейін белгіленеді. Қоюландырғыштар өнімдердің тұтқырлығын жоғарылатып, қоюландыратын қоспалар, сонымен қатар қоюландырғыштар тағамдық өнімдердің құрылысын жақсартып, қажетті консистенциядағы өнім алуға мүмкіндік береді. Бұл тағамдық өнімдер мен сусындардың дәміне де жақсы әсер етеді. Келесі эмульгаторлар эмульсия алуға мүмкіндік беретін және оларды тұрақтандыратын органикалық қосылыстар. Олар өнімнің консистенциясын, тұтқырлығын, иілгіш қасиетін түзілуіне көмектеседі және реттейді. Эмульгатордың түрлеріне бейорганикалық электролиттер, коллоидтық беттік активті заттар, жоғары молекулалық қосылыстар жатады. Келесі көбік түзушілер, оларға сұйық және қатты өнімдердің біртек таралуына жағдай жасайтын эмульгаторлар жатады. Көбік бұл қатты немесе сұйық денедегі ауаның нәзік дисперсиясы. Олар кондитер өнімдер өндіруде, сүт коктейлін сыра өндірісінде қолданылады. Келесі үшінші топқа жататын тағамдық қоспалар өнімдердің ұзақ уақытқа сақталуын қамтамасыз ететін және сақтау мерзімін ұзартатын қоспалар. Оларға консерванттар, антитұтықтырғыштар, қорғаушы газдар, ылғал ұстағыш агенттер және мөлдір түзушілер жатады. Солардың негізгі өкілі консерванттарға тоқталатын болсақ, оларға микроорганизмдердің дамуын тежейтін заттар жатады. Олар тағамдық өнімдердің микробиологиялық бұзылуын болдырмайды және олардың сақтау мерзімін бірнеше есе жоғарылатуға мүмкіндік береді. Сондай-ақ консервілеуші әсері бар табиғи консерванттарға қан, сірке, қышқылы, тұз, этил спирті жатады, ал консервілеуші әсері бар химиялық консерванттарға бензол және сальвин қышқылдары, низин, күкірт диоксиді сияқты өнімдер жатады. Келесі екі отында консерванттарды E200-E299 сандармен белгілейді. Антитотықтырғыштар тотығу процестеріне қарсы және оны тежейтін өнімдердің жарамдылық және сақтау мерзімін ұзартатын қышқылдану процестерін баяулататын химиялық заттар. Сондай ақ жемістер мен көкөністерді және оларды өңдеуден алынған өнімдерді қарайудан да сақтай алады. Антитотықтырғыштар екіге бөлінеді. Олар табиғи және синтетикалық болып бөлінеді. Табиғи антитотықтырғыштарға Е витамині, аскорбин қышқылы, натрий аскорбаты, кальций аскорбаты, калий аскорбаты сияқты жатады. Ал синтетикалық антитотықтырғыштарға сантахин, этиксихин және тағы басқалары жатады. Антитотықтырғышта сыра қайнатуда, шарап жасауда, алкоголь сусын өндіруде, май шығару, консерв және кондитер өндірістерінде кеңінен қолданылады. Мысалға майлардың қышқылдану процесін баяулататын екі одындағы 320 санмен белгіленетін антитотықтырғыш организмге әсері холестерин мөлшерін көбейтеді және ондай құрамында E320-сы бар өнімдер антитотықтырғышы бар.
сағыз өнімі жатады. Ең жиі қолданылатын. Келесі қорғаушы газдар, инертті газдар және олардың қоспасы тағамдық өнімдерді қоршаған ортаның әсерінен қорғай алады. Қорғаушы газ ретінде азот, көміртек диоксиді, азот оксиді, аргон, гелий, және де гелийдің жеке өзі немесе олардың қоспасы қолданылады. Тағамдық өнімдер мен сусындарды ауаның орнына тағамдық газды ортаны сақтау технологиясы реттелетін атмосферада өнімдерді сақтау деп аталады. Жалпы қорғаушы инертті газдар ауаны алмастыру арқылы тағамдық өнімдерді оттегі қатысынсыз сақтауға негізделген. Келесі төртінші тағамдық қоспа түрі технологиялық үрдістердің жүруін тездетуші және жеделдетуші. Жеңілдетуші қоспалар, оларға малбайханалық және кондитерлік сапа жақсартушылары, қопсытушылар, ферменттік препараттар, мөлдірлеуші, кептіруші, көбік басушылар жатады. Қопсытушы ең жиі қолданылатын тағамды қоспа түрі, екі отында E900-E930 сандар арқылы белгіленеді. Қамырдан жасалған өнімдерге кеуекті құрылым беру үшін қолданылатын пісіру және кондитерлік өнімдердің негізгі шикізаттарының бірі болып табылады. Қопсылған қамырдан жасалған өнімдер жақсы пісірілген, жағымды келбеті, түрі, қош иісі, дәмі және жақсы сіңімділігімен ерекшеленеді. Сонымен бірге адам ағзасына қауіпті табылатын қоспалар да бар. Олар теріге зиян болуы мүмкін, бөртпе пайда болады, ішек ауруларына әкелуі мүмкін, қан қысымына әсер етеді, холестерин деңгейін көтереді және рак ауруына шалдықтыруы мүмкін тағамдық қоспа түрлері бар. Өнімдегі тағамдық қоспаның болуы жапсырмада белгіленіп, жеке зат немесе нақты функционалды класс өкілі ретінде E-кодымен көрсетілуі қажет. Яғни нақты затқа тағамдық қоспа статусын және E-индексін идентификациялық номер беру мынаны көрсетеді. Біріншіден, аталған нақты зат қауіпсіздікке тексерілген. Екіншіден, қоспа белгіленген. Екіншіден, зат бекітілген қауіпсіздік және технологиялық қажеттілік аумағында қолданылуы мүмкін. Үшіншіден, тағам өнімінің сапа деңгейіне қол жеткізу үшін тазалық критерийлері бекітілген. Тағамдық қоспаларды қолдануға халықаралық GECPA ұйымы рұқсат береді. Ал нақты тағамдық өнімдер үшін қосылатын тағамдық қоспа деңгейін қарастыру және бекіту сұрақтарымен Кодекс Алиментариус комиссиясы айналысады. Тағамдық қоспалар мынадай талаптарға жауап беруі тиіс. Адамға қауіпсіздігі бойынша тексерілген болу керек, технологиялық қажеттілігі бойынша қосылуы қажет және қолдану мөлшері мен әдісі қатаң сақталуы қажет. Назарларыңызға рахмет.